күні кеше бесқарағай ауданының қалың орманында өрт тұтанып жүздеген гектарда жер жалмап кетті шығыс қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті оқиғаның мән жайын түсіндірді табиғи апат грачевский орман шаруашылығының далон аумағында грачи ауылынан 15 шақырым жерде тұтанды мамандардың болжамы бойынша өрт найзағайдан шығып 280 гектар аумақты шарпыған орман алқабының 150 гектары ауылдық округтың 130 гектары жанып кетті төтенше жағдайлар департаменті мамандарының мәліметінше елді мекендерге айтарлықтай қауіп келген жоқ өрт 22-ші маусым күні толық ауыздықталды Өрт сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің 37 жеті қызметкері мен 60 орманшы 33 техника жұмылдырылды